коронавирусқа қарсы салынатын екпенің Қазақстандағы қарқынын айттық. Ағайынның бір-бірін қалай қолдағанын жеткіздік. Расында әсерлі. Алғашында айтқандай, бүгін 13-ші наурыз. COVID-19-ның Қазақстанға ауыз салғанына тура бір жыл. Бірақ тәж-тәжал әлемнің өзге елдеріне әлдеқашан дендеп енген еді. Сондықтан аралық болсын қорытынды жасайтын кез келді. Қай ел қанша қаржыдан қағылды, қазір кімнің жағдайы мүшкіл деген. Одан бөлек, әлем халқы қабылдап жатқан вакциналардың әсері қандай? Аурудан құлантаза айыққандар мен екпенің салдарынан ентігіп жан тәсілім еткендер кездесті ме? Тақырып тізгіні дәл қазір бізбен тікелей байланысқа қосылатын мәселенің ресейдегі арнайы тілшісі Индира Бегайдарда. Индира, сөз кезегі өзіңде. Рахмет, Нартай. COVID-19 адамзат тарихындағы ірі 18-ші пандемия. Алғаш Қытайда тараған кезде мамандардың пікірі екіге жарылған. Бірі жаз бастала кетеді десе, енді бірі инфекция 5 жылдың ішінде күшейе түседі деп мәлімдеді. Дегенмен де төрткіл дүниенің ғалымдары түгелдей саналарын сауып, ақылдарын еседе әлі күнге дейін әзірге індеттің емін таппады. Бүгінгі күні жалпы жаһан бойынша коронавирус жұқтырғандардың саны 115 миллионнан асты. Пандемия басталғалы инфекциядан 2 миллион 670 мың адам қайтыс болған. Індетке қарсы вакцина салдырғандардың саны 300 миллион адам. АқШ-та екпе бектіргендер 90 миллионға жуықтаған. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметінше коронавирусқа қарсы ұжымдық иммунитет қалыптастыру үшін жер бетіндегі тұрғындардың 70%-на екпе салу керек. Мамандар пандемия 2022 жылдың басында аяқталуы мүмкін дейді. Қазіргі таңда жаһан бойынша 180-ге жоқ вакцина әзірленіп жатыр, оның үшеуі Ресейде ресми түрде тіркелді. А когда пройдут вот эти антиденелер адам ағзасында ұзақ сақталмайды. Мен де жолдасымда коронавирус жұқтырып ауырдық, бірақ бұл вакцина салуымызға еш кедергі емес. Өйткені бүгінгі күні ұжымдық иммунитет қалыптастыру аса маңызды. Екінші рет ауырмасақ деп тілеймін. Пандемия кесірінен корона дағдарысы орын алды. Сарапшылар тіпті әлемдік экономика локдауннан нокдаунға түседі деп отыр. Жазда әлемдік жалпы ішкі өнім 4,5%-ға төмендеген. Ал ең төменгі экономикалық көрсеткіштер Үндістан, Мексика және оңтүстік Африка республикаларында. Дамушы елдерде 500 миллион адам жұмыссыз қалды. Коронавирус барлық мемлекеттердің экономикасын тұралатты. Ал экономистердің оптимистік болжамы бойынша 2021 жылы жаһан экономикасы 7 триллион доллардан қағылады. Нартай, мендегі бар ақпарат осы, сөз өзіңізде. Иә, рахмет, Индира.